Ассалаумағалейкум достар, құрметті бокс сүйер қауым. Мінекей, Ташкенттегі сапарымыздың бүгін соңғы күні. Lift Promotion промоутер компаниясының өткізіп жатқан бұл бокс кешінде 3 салмақ дәрежесінде гран-при өтеді. 63,5 келі салмақ дәрежесінде ақтық бәсеке. Ал 72 келі салмақ дәрежесіндегі боксшылар арасында жартылай финалдық кездесулер. Ал 79 келі салмақ дәрежесінде ширек финалдық кездесулер, яғни гран-придің бастауы. Және де жалпы осы бокс кешіндегі шаршалаңға көтерілген жұптар саны немесе боксшылар туралы сіздерге айтып беретін боламын. Шаршалаңға алғашқы жұпта өзбекстандық Шухрат Абдуллаев 79 келі салмақ дәрежесіндегі гран-придің алғашқы жеңімпазы болып анықталды. Ал шаршалаңға екінші болып көтерілген қазақстандық Артем Пчеляков өзбекстандық жастар арасындағы Азия чемпионатының күміс жүлдегері Жамшитбек Тоджибаевқа қарсы 6 раундқа жоспарланған жекпе-жекте ұпай санымен жеңіске жетті. Жекпе-жек өте тартысты өтті десек те қателеспеспіз. Артем бұл гран-при барысында ширек финалдық жекпе-жекті жеңіп, жартылай финалға жолдама алған екі қазақстандықтың алғашқысы атанды. Ал үшінші болып шаршалаңға көтерілген 2019 жылы Азия және әлем чемпионатының күміс жүлдегері өзбекстандық Делшот Рузметов өзінің қырғызстандық қарсыласы Әділет Батыралиевті 6 раундқа жоспарланған жекпе-жекте қарсыласының көмекшілерінің жекпе-жекті ары қарай жалғастыруына бас тартуына байланысты 4-ші раундта айқын басымдылықпен жеңіске жетті. Ал гран-придің ширек финалының соңғы жекпе-жегі болып шаршалаңға қазақстандық Михаил Каханчик көтерілді. Қарсыласы тәжікстандық Джалаладин Мухаммедиді Михаилға жеңу үшін 30 секунд керек болды. Бауырдан жіберген соққысынан кейін Мухаммеди өз-өзіне келе алмай, жекпе-жекке төреші араласып, жеңісті техникалық нокаутпен біздің отандасымызға берді. Осылайша бұл Ташкенттегі гран-придің алғашқы жартылай финалдағы боксшылары анықталды. Одан кейін 72 келі салмақ дәрежесінде өтіп жатқан гран-придің жартылай финалдық кездесулері басталды. Бұл салмақта да гран-при барысында жартылай финалға шыққан маңғыстаулық Берекет Тайыров өзбекстандық жастар арасында Азия чемпионатының қола жүлдегері Турапов Анварбекке қарсы өте тартысты жекпе-жек өткізді. Аренаға жиналған жанкүйерлер бұндай жанкешті кездесуден кейін орындарынан тұрып боксшыларға үлкен қошемет көрсетті. Бұл өте тартысты кездесудің нәтижесінде сәл ғана басымдылықпен ұпай саны бойынша өзбекстандық Анварбек Турапов бұл гран-при барысындағы ақтық бәсекеге жолдама алды. Берекетке алдағы уақытта өзінің мансабын жақсы жалғастыруға сәттілік тілейміз. Одан кейін екінші жартылай финалдық кездесуде қос өзбекстандық Сухроб Коимов пен Муминов Исламбек арасында өтті. Бұл жекпе-жек тең дәрежеде өтті десек те болады. Бірақ Моминовтың бұл жекпе-жек барысында ұпайының басым екенін аренада отқан барлық жанкүйерлермен қоса мамандарда байқап отырды. Себебі ол көзге анық көрінді. Жастар арасында Азия чемпионы Коимов Сухробқа төрешілер жеңісті сыйлай салды десек те болады. Осылайша 72 келі салмақ дәрежесіндегі гран-придің ақтық бәсекесіне Анварбек Турапов пен Коимов Сухроб арасындағы жекпе-жекті көретін боламыз. Одан кейін бұл андеркарт барысында Ирландия, Куба, британиялық боксшылардың жеңісіне куә болдық. Алғашқысында британиялық Кернес қарсыласын алғашқы раундта нокаутпен жеңіп, өзінің рекордын 6-0-ге жеткізсе, артын ала Ян Маркс есімді кубалық боксшы өзінің асқан шеберлігін жанкүйерлерге тәнті ете алды. Қарсыласын 8 раундқа созылған жекпе-жекте төрешілердің бір ауыздан шешім бойынша 80-72 есебімен жеңіске жетті. Одан әрі әлемнің экс-чемпионы Пол Батлер испаниялық қарсыласын 8 раундқа жоспарланған жекпе-жекте алғашқы раундта нокаутқа сүріп, Иноядан кейінгі алғашқы жекпе-жегінде жеңіске жетті. Ал бұл Lift Promotion өткізіп жатқан бокс кешінің соглавный бойында шаршалаңға 2018 жылы Азия ойындарының чемпионы, 2019 жылы Азия және әлем чемпионы Миразизбек Мирзахалилов пен қазақстандық кәсіпқой бокста 9 жекпе-жек өткізген Қарағанды боксының түлегі Нұрслан Сабыров арасындағы кездесу басталды. Естеріңізге сала кетсек, бұл кездесуде WBA тұжырымы бойынша орталық Азия чемпионы сарапқа салынған болатын. Жекпе-жек 8 раундқа жоспарланды. 53,5 келі салмақ дәрежесінде. Жекпе-жек жақсы басталды. Нұрслан біраз соққыларында қарсыласына дарыта алды.
Опа, осылай. Бірақ тәжірибенің аты тәжірибе. Миразбек Мырзахалиловтың екінші раундтан бастап мысы басым бола бастады. Жекпе-жекті қарағандылық боксшының бапкері тоқтатып, өзінің боксшысының әлі де жас екенін ескерсе керек. Бұл жекпе-жек біз үшін үлкен тәжірибе болды. Ары қарай көптеген жұмыстар жасап, мықты болып оралатын ниеттері бар екенін байқадым. Ал кештің басты кездесуінде 63,5 келі салмақ дәрежесінде өткен Гран-при жарты жылдан астам уақытқа созылған еді. Мінекей ақтық бәсеке қазақстандық Дилшат Нұрым мен өзбекстандық Муджибула Турсунов арасындағы кездесу басталысымен Дилшат Нұрым өзінің шеберлігінің басым екенін дәлелдеп отырды. Себебі Муджибула Дилшаттың кілтін таба алмай алғашқы 2 раундта біраз қиналғанын көзіміз көрді. Ары қарай өзбекстандық Муджибуланың жекпе-жекке қойған стратегиясы ашық төбелес, жоғары деңгейде өтті. Бұл бокс кешінің ең үздік жекпе-жегі болды десек те болады. Нағыз ақтық бәсекеге сай кездесу. Сәл ғана жекпе-жек барысындағы қызықты сәттерден тамашалап көріңіздер. Лицо попало. В боксе только руки, никаких захватов. Осылайша жекпе-жек аяқталып, тең дәрежеде өткен жекпе-жекте жергілікті өзбекстандық боксшы Муджибула Турсунов кездесу жеңімпазы атанып, WBC тұжырымы бойынша Орталық Азия чемпионымен қатар Golden Contract Lift Promotion'ның Гран-приінің жеңімпазы атанды. Бірақ бұл бокс кешінде қонақ болып келген көптеген бокс мамандарының көзіне Дилшат Нұрым болашағынан үлкен үміт күттіретін боксшы ретінде өзін көрсете алды. Отандасымызға сәттілік тілейміз, және де әлі де үлкен жеңістерге жететініне үлкен сеніммен қараймыз. Мінекей достар, құрметті бокс сүйер қауым, жігіттер қолдарынан келгенше барын салды. 79 келідегі Гран-при біздің боксшыларымыз үшін сәтті басталды. Енді жартылай финалдық кездесулері қараша айына жоспарланып отыр. Баршаңызға сәттілік, қазақ боксы жасасын.